Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге даму кезет арнасы. Бүгін сіздерге ақылды карта әдісін таныстыратын боламын. Менімен бірге болыңыздар, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып өтуді ұмытпаңыздар. Бұл әдісті кез келген сабақта, кез келген тақырыпта қолдануға болады. Мұғалімнің қолындағы берген карточканың ішінде оқушыларға арналған сұрақтары болады, ал оқушылардың қолындағы картада сол сұраққа арналған жауаптары болады. Берілген жауапты сұрақтың үстіне қоя отырып, оқушылар кезек-кезек сұрақтарға жауап беріп отырады. Бұл әдісті 1 және 11 сынып оқушыларына қолдануға болатын өте тиімді әдістің бірі, және де қазақи нұсқада жасалынған Қазақстан картасы орналасқан ақылды картаны сабағыңыздың кез келген бөлігінде қолданып, өте қызықты өткізуіңізге болады. Және де осы видео сіздерге ұнаған болса, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.